кеш көрермен ТВК телеарнасында шарайына жаңалықтары студияда Айда Ахметбек. Шығыс Қазақстан облысының 13 қаласы мен ауданда COVID-19-ның 164 жаңа жағдайы анықталды. Жаңа жағдайлардың арасында 60-ы Өскеменде, 43-ы Семейде. Шектеу шараларына қарамастан әртүрлі бұзушылықтардың саны азаймақ емес. Мәселен, Семейде қала әкімінің қатысуымен өткен мобильді топтың кезекті рейд барысында мейрамхана қызметкерлерімен бірге 120 адам болған үйлену тойын өткізу оқиғасы анықталды. По полной программе. Смотрите, что еще. Сделайте опрос вообще, кто там. По гостям по всем, да? По гостям по всем. Кымгелдекен. Мүмкін тағы да бір өзіміздің бір абыройы бар азаматтар мүмкін бар шығар мында қазір. Штеңке қарама келіп отыр тойға. Тойдың несі кім сонда? Бүгінгі көмектесу. Совсем. А? Бүгінгі көмектесу. Смотрите, что она говорит. Занга Кютермида, она меня просит, чтобы я нарушил все законы и принял ее положение. Хазар мне бастало в жатр отопление. И без стимими, с тох таптурмас. Отопление каждый день на джузерию и кждын. Вот тох там один дни. А почему? Вот так были, когда Семейде кезек рейд барысында 100 адамға арнап үйлену той өткізген мейрамхана анықталды. Бұқаралық отбасылық шараларды өткізуге тыйым салынуына қарамастан, той жүріп жатқан мейрамхана бар. Мейрамхана иелері өз мекемелерінің есіктерін жауып, келушілердің автокөліктерін мекемеден қашық жерлердегі көлік тұрақтарына қою сынды қулықтарға барған. Бүгін мобильдік топ той жүріп жатқан мейрамхананы анықтады. Болса да адамдар соны оқпай той жасап жатқаны енді өте дұрыс емес деп ойлаймын. 100-ден артық адам жиналған, біз өздеріңіз үшін, өздеріңіздің жан ұяларыңыз үшін, жақындарыңыз үшін сол тойға бармай-ақ қоюға болады ғой. 1 қазаннан бастап Семейде 112 рейдтік шара жүргізілді. 1543 кіші және орта бизнес нысандары тексерілді. 210 құқық бұзушылық анықталды. Шығыс Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметкерлері Шығыс адалдық алаңы жобасы аясында Приречный агрофирмасындағы тұрақтандыру қорының қоймаларын тексерді. Бүгінде онда 6 тоннаға жуық жеміс көкөніс өнімдері сақталған. Шығыс адалдық алаңы жобасы аясында тұрақтандыру қорына сатып алған өнімдердің сапасына, бағасына мониторинг жүргіземіз, қоғамдық бақылау. Өзіңіз білесіздер, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы жалпы қоғамдық бақылауды күшейтуге бойынша тапсырма берілген болатын. Сондықтан біз бүгін мынау Семей қаласының Приречный ауылында орналасқан үлкен қоймаға келдік. Осы жерде картоп, орам жапырақ, сәбіз, сарымсақ көкөністер сақталуында. Қандай жағдайда олар осы жақта қазір? Сапасы, қандай температурада сақталып жатқан жаңағы алдағы уақытта бұл көкөністер халыққа арзан бағамен жету үшін және оның сапасы жоғары болу үшін осындай жан жақты бақылаулар керек деп санаймыз. Өздеріңіз көргендей енді әзірге жаңағы біз ешқандай кемшілік тапқан жоқпыз, бірақ та біздің мақсатымыз ол емес. Бүгінгі күні 5700 жергілікті бюджеттен осы тұрақтандыру қорына өнім сатып алынған. Және де бұл күні осы өнімдер бүгінгі күні 82 теңгеден сатылымда болып жатыр. Сондықтан мынау СПК Ертістің павильондарында орналасқан әрбір сауда орындарында, павильондарда осы 82 теңгеден аспау керек. Осы өнімдер егер де асқан жағдайда міндетті түрде бізге және де басқа да тиісті мемлекеттік мекемелерге хабарласып шағымдана алады. Қаламызға тағы да қосымша 5000 дозалық инфлювак вакцинасы бөлінді. Естеріңізге сала кетейік, вакцинация шаһарымызда қыркүйектен бастап жүргізіле басталды.
Жылда бірінші қазан күні жоспарлы түрде жүзеге асатын тұмауға қарсы вакцинация биыл 15-ші қыркүйекте белгіленген мерзімінен 2 апта бұрын басталды. Өйткені биылғы жылы өткір респираторлық инфекциялар мен тұмаумен аурудың маусымдық өсуі COVID-19 пандемиясының екінші толқынымен сәйкес келуде. Осыған байланысты күз айының басында Семей қаласы бойынша тұмауға қарсы Ресей мемлекетінің Gripple Plus вакцинасының 20 000 дозасы берілген. Бір ай бойы жүргізілген вакцинация қауіптілік топтағы азаматтарға егілді. Мәселен, жүкті әйелдерге, жиі ауыратын 6 айдан 2 жас 11 ай 29 күнге дейінгі балаларға, жүрек қантамыр немесе тыныс алу мүшелерінің ауруы бар азаматтарға, 65 жастан жоғарыға арттарға және тағы да басқа азаматтарға егілді. Қазірде қосымша 5 000 дозалық инфлювак вакцинасы емханаларға үлестіру үстінде. Мне кешегі 25-ші осы ноябрьден бастап қаламызға тағы да қосымша түрде 5 000 доза инфлювак вакцинасы берілді Нидерланды мемлекетінің. Бүгінгі күнде барлық медициналық мекемелер біз бекіткен разнарядка бойынша өз дозаларын алуда. Және де осы біздің жоспарымыз бойынша осы 90 айын ортасына дейін бітірсек деген ойдамыз. Тағы да бұл әрине жергілікті әрбір адам өзі тұратын мекен жай бойынша обращение жасап, сол жерден прививка алады. Жаңағы топ өкілдеріне жүргізіледі. Және де осы кезде былтырғы негізі біз жыл сайын халықтың, семей халқының 10% егетінбіз. Былтыр бұл көрсеткіш 36.010 адам егілген болатын семей қаласы бойынша халықтың 36.010% мұның ішінде тегін түрде де, ақылы түрде де, және жұмыс беруші есебінен де кіреді. Биыл біздің платный ақылы түрде жүргізетін кабинеттеріміз болған. Ол кісілер COVID инфекциясының жағдайына байланысты шетел мемлекеттерден вакцинаның поставкасы дұрыс жүргізілмегендіктен ала алмады. Сондықтан жалпылай тек қана тегін түрде жүргізілді. Тек қана мына гармония несі, мекемесі, жеке меншік 50 доза жүргізді ақылы түрде халыққа. Және де 1100 доза ол жұмыс беруші есебінен өзінің жұмысшыларына жүргізілген болатын. Ал қалған 18160 адам тегін түрде екпе алды. Сонымен бізде биыл қала бойынша 19300 адам егілді. Бүгінгі күнгі мәліметтер бойынша, жаңа айтып кеткендей, тағы да 5000 доза берілді. Ол алдағы жарты ай ішінде ахваты жасалынатын болады. Жаңа айтып кеткенде, я көбінесе бұрай медициналық мекемелермен жұмыс жүргізген кезде, әсіресе егде адамдардың сұранысы ерекше осы вакцинаға, және де жүкті әйелдердің сұранысы ерекше болды. Бірінші қазаннан бастап осы біздің басқармамыз күнделікті түрде мониторинг жүргізеді. Күнделікті қанша адам ауырды. Бірінші қазаннан бастап жүргізгенде былтырғы жылдың көрсеткіштерімен салыстырғанда біраз өсім бар. Сондықтан және де қосымша мына COVID инфекциясы да қатарласып жүр. Сондықтан тұмау вирусы бар, COVID инфекциясы бар. Егер бір кісі тұмаумен жұқтырып, ол COVID-ті қосымша ауырласа, адам организмді наслоение болуы мүмкін. Сондықтан хотя бы бір инфекциядан адам өзін қорғау керек. Ол қорғаудың ең тиімді әдісі ол вакцинация. Бүгінде COVID-19 инфекциясына қарсы вакцинаның бөлінбегеніне байланысты халық арасында түрлі пікірлер мен болжамдар айтылып келеді. Ал мамандардан бұл мәліметтің рас өтірігін сұрап едік. Коронавирусқа қарсы вакцинаның бар болуы жалған ақпарат деп кесіп айтты. Аида Ахметбек, Талет Айтказенов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Қаламыздағы Синицына көшесіндегі 9 қабаттық екіде ыстық сусыз қалған кезекті үй атанды. Сусыз отырғандарына біреулер бір ай болды десе, енді біреулер 4 ай болды дейді. Қайткенмен де қыста ыстық сусыз өмір сүру ешкімге оңай соқпас. Құбырлардағы апат үй тұрғындарын әбден мезі қылды. Арнамыздың редакциясы әдетте коронавирусқа шалдыққан науқас санын түгендесе, енді ыстық сусыз қалған үйлер санын түгендеуге көшті. Осымен үш күнде екінші осындай оқиға тіркелді. Бұл жолы Синицына көшесіндегі 11 мен 13-ші А үйлері. Айтуларынша құбырда орын алған апаттың салдарынан ыстық сусыз қалды, ал құбыр әлі жөнделмеген. Өңкөй жасыр тұрады. Кішкентай балаларымен отыр қазір үйлерінде. И кемпір шалдар тұрады біздің үйде. Өзі біздің үй сондай. Біздің үйде ыстық су жоқ. Өте қиын болды міне. 4 ай болды су жоқ.
мына біздің 11-ші мектептің қасында бір жер жарылыпты. Соның ана плитасын алуға трактор жоқ дейді. Ол не сұмдық? Сол трактор үшін суды жасамай жатыр дейді. Соған көмектесіңдер, қалық болып шығып тұр. Тағы да айтам, біздің үйде өңкө жасыр тұрады. Кішкентай балалар мен, олар мені қазір шыға алмайды. Міне жаңағы сөйлеген кісі ветеран войны, өте үлкен кісілер тұрады. 80-дегі кісілер тұрады бізде. Әкіметке ай сайын обращение жазып, письмо жазамыз. Мына ыстық су мәселесі 4 ай болды, су жоқ мына үйлерде. Отопление слабый, және тағы бір айтарым, мына жерде тұрғындардың бәрі жалып түседі, жол вообще жөнделмеген. Біз жыл сайын письмо жазамыз әкіметке. Әкімет жасаймыз, ешқандай уәделерін орындамайды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің өкілдері ресми шағым түскенін айтты. Тек жөндеу жұмыстары енді басталатынын айтып өкініштерін білдірді. Мы в курсе, что на данных домах на Біз Синицына 11 және 13 А үйлерінде ыстық судың тоқтап қалғанын білеміз. Теплокоммунэнерго мемлекеттік кәсіпорны құбырларды жөндеу жұмыстарын бүгін бастайды. Ыстық су беруді міндетті түрде жүзеге асырамыз. 11 и 13. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі өкілдерінің айтуынша, адамдар кейде өтініш шағымдарын дұрыс білдірмей жатады. Сол себепті шағым білдіру үшін 56-8005 нөміріне хабарласып, немесе қабылдау бөліміне жүгінген жөн. Ергет Леуқов, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Томхан, ТВК Алтарнасы. Алаяқтардың әрекеті салдарынан 900 семейлік тағы да зардап шекті. Қалалық полиция басқармасы бастығының орынбасары, полиция подполковнигі Сұңғат Маратұлы Әділбеков төрт қылмыстық ұйымның алдын орағандары туралы, сондай-ақ адамдарға қаржы пирамидасының құрығына ілікпеу керектігін айтып өтті. Несмотря на проводимые профилактические меры, продолжали иметь место... Барлық алдын алу шараларына қарамастан, қарапайым тұрғындардың қаржы пирамидалары құрығына түсіп қалу жағдайлары жиі орын алып жатады. Қаламыздың полиция басқармасының жұмысының нәтижесінде қаржы пирамидасы деген күдік бар төрт ұйымның жұмысына тоқтау қойылды. Олар ломбард түрінде жұмыс істеп, жеке және заңды тұлғалардың инвестициялық кірісі туралы жалған ақпарат берген. Бұл ұйымдардан зардап шеккен адам саны 900, ал жалпы шығын 233 миллион теңгені құрады. Үлкен еңбектің нәтижесі жемісті болды. Полиция қызметкерлері қаржы пирамидасын құрушы 5 адамға байланысты істі аяқтап сотқа жіберді. Сот өз кезегінде 3 жылдан 9 жылға дейін қылмыскерлерді бас бостандығынан айырды. Қаржы пирамидасы дегеніміз салымшылардың ақшасын жаңа салымшылардың ақшасы есебінен қайтару. Оларды 3 бөлікке бөліп қарастыру керек. Бастапқы, орта және жоғары деңгей. Осының тек жоғары деңгейіндегі адамдар ғана барлық ақпаратқа ие. Орта деңгейге алғашқы салымшылар кіреді. Олар сонымен қатар жаңа салымшы тартумен айналысады. Ал бастапқы деңгейдегі адамдар өзгелердің салымдары еселеніп қайтқанын естіп, бар тапқан таянғанын тіпті сорақысы банктен несие алып ақшаны салады. Бастапқыда олардың қаражат көлемі ұлғаяды. Кенеттен ақша төлемдері тоқтап қалады. Қаржы пирамидаларының мақсаты неғұрлым көп ақша тауып, барынша көп адамды алдау. Олар адамдарға қыруар қаржы табады деп сендіреді, бірақ ешқандай қаржылық инвестициялық жұмыс жүргізбейді. Олар қаржылық туристік немесе білім беру компанияларының атын жамылады. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарына жарнама жүргізуге құқығы болмағандықтан әлеуметтік желілерде жарнама жұмысын көлемді түрде жүргізеді. Олар адамдардың қаржылық мұқтаждықтарын пайдаланып, барлық психологиялық әдіс тәсілдерді тиімді түрде жүргізеді. Құрметті семейліктер, қаржы ұйымдарынан абай болыңыздар. Әлем футболының аңыз атанған Марадона 61 жасында қайтыс болды. 1986 жылы әлем чемпионы және тарихтағы әйгілі футбол голдарының бір ретінде танымал болған спортшы инфаркт салдарынан дүниеден өтті. Кеше 25 қарашада бүкіл әлемді атаңызға айналған футболшы Диего Марадонаның қайтыс болғаны туралы жаңалық дүр сілкіндірді. Ол 61 жасында жүрек талмасынан қайтыс болды. Бірнеше күн бұрын ол операциядан кейін ауруханадан шыққан. Диего Армандо Марадона мінезі ауыр адам болған. Ол беделді тұлғаларды ұнатпағанымен қарапайым адамдарға әрдайым жылы жүзбен қарады. Осы үшін ол аңызға айналды. Оның соққан құдайдың қолы футбол қауымдастығына үлкен дау туғызса да, бірақ Аргентина мен Англия арасындағы Фолкленд аралдары үшін туындаған әскери қақтығысқа байланысты Марадонаның жеке кегі болды. Неаполь қаласының мэрі Луиджи де Маджестрис Марадона мен тарихындағы ең жаймашуақ кезеңдерді бастан өткерген Наполи футбол клубының стадионы оның құрметіне өзгертіледі деп мәлімдеді. Футбол патшасы Пеле, күндердің бір күнінде екеуміз о дүниеде футбол ойнаймыз деді. Аргентина билігі елде 3 күндік аза тұту жариялады. Аргентинаның 2005 жылғы La Noche del Día теледидарлық бағдарламасынан үзінді әлеуметтік желіде тарап кетті. Видеода атаңызға айналған футболшы Диего Марадонаның өзіне сұхбат берген. Сіз өзіңіздің жерлеу рәсіміңізде не айтар едіңіз деген сұрақ қояды. Ол былай деп жауап берді.
болды. Футбол ойнағаныңызға рахмет. Бұл маған қуаныш пен еркіндік сыйлаған спорт. Бұл аспанды қолдарыңда ұстағандай. Бұның барлығы доптың арқасында. Сондықтан құлпытасқа жазыңыз. Допқа рахмет, деді Марадона видеода. Өткен ғасырдың үздік ойыншыларының бірі деп танылған ұлы аргентиналықтың кенеттен қайтыс болуына байланысты Чемпиондар Лигасының 4-ші турының 2-ші ойын күніндегі барлық матчтар 1 минуттық үнсіздікпен басталды. Ерке Тілеуқол, Сұңқар Томхан, ТВК Алдарнасы. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық. Аман сау болыңыздар.